Абыржымаңыз, не жұмысыңыз бар? Мен азыр машинада бара жатқан едім, бірақ бұл машина тоқтамай жатыр. Ондай болса тормозды басыңыз. Ой, басып тұрмын, бірақ одан бап-бап деген дыбыс шығып жатыр. Мына машина және де тоқтамай жатыр, көмек керек. Ой, ол бап-бап деген ол сигнал ғой. Тормоз аяғыңыздың астында, сол тормозды қаттырақ басыңыз. Ой, баса алмай жатырмын, қолымды ролдан босатсам болмайды. Ой, Құдай. Ей, қолыңыз демедім ғой, аяғыңызды деймін, аяғыңыз. Әй, болмады, қайсы екенін ажырата алмай жатырмын. Ой, неге ажырата алмайсыз? Аяғыңыздың астында екі тал қара нәрсе бар ғой. Маған бұл артық болып сезіліп тұр, мұнша көп нәрсені ұнатып не қылады деші? Ой, Құдай, сіз өзі қайдасыз, біз әлі дереу барайық. Мен машина ішінде. Ой, машинаның ішінде екеніңізді білемін. Орныңыз қайда, орныңыз? Сол шофер отыратын орындықта. Па, па, алдыңызда не бар өзі? Әйнек.